Зерттеу нәтижесі бойынша сауалнамаға қатысқандардың жартысынан көбі өздері танымайтын жандарға қол ұшын беруді әдетке айналдырған. Сондай-ақ олардың 30% қайырымдылық ретінде коммерциялық емес ұйымдарға ақша аударған. Негізінен әлемде жақсылық жасаушылардың көбі ер адамдар екен. Бірақ былтырдан бері еріктілердің қатарында әйелдердің де саны артқан. Ғазиза, сіз адамдар неге жақсылық жасап, еріктілер қатарына қосылғысы келетін білесіз бе? Ямарал, бұл ретте белгілі әлеумет танушы Дэйв Адамс ерікті болуға итермелейтін себептердің тізімін жасаған екен. Игі істер денсаулыққа оң әсер етіп, адам өмірін ұзартады екен. Сондай-ақ жеке тұлға ретінде дамуға да көмектеседі. Рейтингке қайта оралсақ, қайырымдылық жасаудан көш басында Индонезия, Австралия, Жаңа Зеландия, ақыш және Ирландия тұр. Айтпақшы, америкалықтар мерімді жандарды қолдаған алғашқы мемлекет. Онда күн сайын 7 жаңа қайырымдылық ұйымы құрылады. Ауғанстан, Марокко және Йемен елдерінде керісінше, ал Қазақстан халқының 28% қайырымдылықпен айналысады екен. Өзге жаңалықтарға ойыссақ. Астанада орта және шағын бизнес үлесі 61%-ке жетті. Өткен жылы елордаға 1 триллионнан астам қаржы тартылған, оның 71%-ы бизнеске инвестицияланған. Бүгінде Астанада 125 мың кәсіпкерлік субъектісі тіркелген. Бұл былтырғы жылмен салыстырғанда 30%-ке жоғары. Бізде арнайы экономикалық аймақтар бар. Кәсіпкерлік кодексте бірқатар жеңілдіктер мен артықшылықтар қарастырылған. Бұл инвесторлық міндеттемелерді орындағандарға берілетін тегін жер телімдері, кәсіпкердің кедендік салықтардан және басқа да кейбір салықтардан босатылуы. Сондай-ақ шетелдіктерді жұмысқа тартқанда берілетін жеңілдіктер бар. 2018 жылдың 11 айында Жапониямен екі жақты сауда-саттық 1,7 миллиард ақш долларын құрады. Соның ішінде Қазақстан экспорты 1,3 миллиард долларға жеткен. Ал Жапонияның елімізге жіберген импорт көлемі 447 миллион долларды құраған. Айта кетейік, соңғы 10 жылда Жапонияның Қазақстан экономикасына тікелей құйған инвестициясы 6,3 миллиард долларға жеткен. Жапония Қазақстандағы шетелдік инвесторлардың үздік ондығына кіреді. Бұл ел негізінен энергетика, сирек металдар, өнеркәсіп салаларына қаржы құяды. Және соңғы ақпар. Алкасидегі соңғы сатылым бойынша доллар құны 377 теңге 68 тиынды құрады.